Блин, вообще неинтересно, вы уже заранее увидели все. Расул, сәлем. Сәлем, Дейді. сәлем. Амандасып, қайтадан сәлем дегеніңіз қалай кетті? Қазақ аудиториясы базадан жалықтық. Біз фэшнға енді келе жатырық. Сіздердің сән көрсетілімдеріңізде біздің қазақ аудиториясының қыз келіншектері отырғысы келеді. Олар басқа деңгейге өткілері келеді. Сондықтан да таныстырғым келіп жатыр. Мен былтырда айтқанмын, Расул Social, одан кейін Алмас Керімбек Ханакер бренді, Абзал Сейдин және Әсем Сапарғалиева туралы сіздерге таныстырамын деп. Былтыр сіздер Перформанс. перформанс деп айтуға, сөйтіп айтуға болады. Биыл да соның жалғасы. Жайлау, қазақ вальсы. Қазақ вальсы дегенде меніңше бір би болатын секілді. Ортасында біз тұрып келетін секілдіміз, олай емес? Бұйырса. Қазақ сән әлемін жоғары деңгейге өсіру, біз өзім үшін Қазақстанда сондай бір жоғары деңгейде бір показ болса екен деген, көрсетілім болса екен деген мақсат. Бір тың көзқарас қалыптастыру секілді. Өйткені біз базаның деңгейінде жүрміз ғой, жаңағы сенің гардеробыңда бір пиджагың болса болды, бір юбкаң болса болды деген секілді. Расулдың киімдерін қарапайым қазақ әйелдері күнделікті өмірде кие ала ма? Қазақ әйелдері кие алмайша, қазақ еркектері кие алады. Мен себебі, еркектерге арналған, арналған. қыздарға да арналған коллекция. Негізі болған, бір ең алғашқы коллекциям аралас болған. Бірақ уақыт өте келе өзім түсіндім. Қандай жігіттерге алады? Өз-өзіне сенімді, ұялмайтын. Жалпы неден шабыттанасыз? Шығармашылық адамдар идеяны қайдан алады? Неден басталады? Мен негізі шабытты мұңнан шабыт аламын деп айтамын. Жоқ, өзім көңіл күйім түсірмеймін, бірақ тарихта зерттей келе. Мысалы, былтыр ашаршылықты бердіңіз дегендей. Сол, оның бәрі бір қуанышты тақырып емес қой. Мұңды махаббат ретінде жеткізеді. Осы жолы барған кезде мұңды коллекция көреміз бе? Осы жолы өзіме эксперимент жасап көріп, махаббат еліңе деген, отанға деген махаббатын өзім Маңғыстау өлкесінің тумасымын. Бұл балалық шағымда болған оқиғалардың бәрін айтқым келіп, эмоцияны жеткізгіңіз келеді. Әдемілік арқылы. Енді қараңызшы, сіз принтке мән бердіңіз бе, силуэтке көбірек мән бердіңіз бе, или қандай детальдар басым болады коллекцияда? Негізі көбінесе айтамын, мен текстураларға мән беремін деп, себебі осы жерде көрсете кететін нәрсе. Мысалы, біз осы текстураны, жалпы осындай ткань болған, бұны біз өзіміз жасап, клейлеп деген секілді басқаша бір текстура формасын ұстайтындай қылып жасап жатырмыз. Себебі ол Маңғыстаудың Айрақты, Божыра деген тауларының көрінісі ретінде, кейпіне келеді, көрдіңіздер ме, шабыт алу деген қайдан басталады? Жалпы бір образды жасауға қанша уақыт кетеді, Расул? Айту қиын шығар. Мысалы, сіз бір образды тігіп жатып, екінші образға кетіп қала аласыз ба? Әр кезде әртүрлі болады. Белгілі бір уақыт жоқ. Бұлай жалпы бүткіл коллекцияға арналған уақыт бір жарты жыл көлемінде бір коллекция жасап шығамыз. Расулды 5 жылдан кейін қайдан көреміз? Шетелде ме? Мақсатымыз Қазақстанда бола тұра, осы жақта үлкен сән әлемін дамыту, және де осы жерде показ жасап, шетелдегілер бізге келген қалаған болар еді. Ана Винтур, мысалы, сол кісілер сұрап, қаяқта болып жатыр, біз баруымыз керек қой, не болып жатыр нақта еді. Солар келіп, бізде сондай арман болады. Себебі білеміз оны Парижде, Миланда, Нью-Йоркта, Лондонда күшті сән апталықтар болып жатады. Барлық жұлдыздардың бәрі сол жақта тусоваться етеді. Мы хотим, чтобы у нас это все было. Барлығы ол жақта тусовка десең, мен уже елестетіп эмоционалдықтарға. Бір фактураны көрейікші. Барлық куклалар ілініп тұру керек. Осы образда 50 кукла болады. Барлығын дайындап қойып. 50 кукланы көтеріп жүре ала ма? Кім жоқ, жеңіл екен. Жақсы, күшті. Тағы да қандай бізде нелер бар? Кетеміз қазір, Расул. Бұлар негізі уже 2 күннен кейін показ көрсету керек. Мен кетіне жерде ательеде ойран салып жатырмын. Мешаешь. Нәрсе стена бар. Менде бар ғой. Мынау біздің мудборд. Мысалы, қандай принт болады. Менде осындай бір принт болады. Шының кейпінде менен тақырыбым Шыңырау романына арналған, Әбіш Кекілбаев жасап, кішкене осындай қара киіммен өзіме ұқсатып жасаған. Күшті. Блин, вообще неинтересно, вы уже заранее увидели все. Жоқ. Рахмет сізге, Расул, көп рахмет. Все, күшті. Бай-бай. Мынау не сонда? Бұл андай склад емес, бұл прямо фэшн. Бұл склад емес, бұл фэшн. Кәне? Менде мынандай головной убор. Егер де мен жаңа кәдімгідей трубаларды неден жасайсыңдар ғой? Трубалардан жасап жүр. В общем, қазақ вальсы, жайлау. Жайлау, қазақ вальсы. Неге жайлау? Өйткені біз
сән көрсетілімдерін мысалға Европада spring summer болатын болса иә или осень зима деп СССРде болатын болса, то есть біз маусымға бөледі әлемдік брендтер. ал бізде өзіміздің маусымның атаулары бар болғандықтан неге біз оны қолданбасқа Қазақтар иә жайлау қыстау иә біз уже қыстау істеп болдық, енді жайлау істегіміз келді. мә идея қайда жатыр әке-шешесінде. Күшті иә. Енді өзіңнің коллекцияң қалай деп аталады және неге олай атадың? СССР кезіндегі қазақтарға деген жүргізген пропаганда жайлы айтқым келген. Қандай пропаганда жүргізілді сонда? Перформанс болады деп жаңағы айтыпсыңдар. Ол жерде модельдер билей ме сонда қалай? Бұлай жүретін модельдерге үйреніп қалғансыз ғой? Бізде походкалар нестандартный болады, мейк нестандартный болады, даже киім де, оның подачасы да нестандартный болады, музыка да нестандартный болады, оның подиумның оформлениесі да нестандартный болады. Жалпы бұл киімдер күнделікті киюге келе ме, жоқ әлде тек қана подиумның эстетикасында болатын киімдер ме? Күнделікті киюге арналған киімдер жасаймыз. Біздің стилизация әрине ол подиумға арналған. Сол жердегі иә. Бірақ ол киімдерді артынан біздің қыздар әрине ол спокойно күнделікті кие алатын. Не ғой, бізге көрсетесің бе вообще қандай маталарды қолданып жатсың? Бірең құлады иә. Мысалға белі қаналған екен. Өмірімде бірінші рет вышивка қолданып көріп жатырмын. Мен үшін бұл андай жаңа бір нәрсе сияқты. Қадам, иә. Мынаның барлығы қолмен тігіледі, ешқандай машина емес қой. Это все вручную работа. Көрдіңіздер ме, қандай еңбек бар бұл жерде. Қыздар десең иә. Қазақ аудиториясының әлемде, Еуропада, Миланда бір үстіп бір дизайнерлерді көрсетіп жатады ғой. Ондай мықтылардың бізде де бар екенін, неден бастау алатындығын және қалай тігілетінін көрсе екен деген өзімнің қалауым ғой. Енді мен бір көпірмін ғой қазақтың қыздарына. Вау! Көлемді иық, мынандай фрак, бұл вообще сәнде ғой. Классно, мынау тренд кәдімгі. Ерекшеленгілеріңіз келсе, рукава мына қара, жеңді қара, жең көлемді. Мына жерге именно кружева қосып қойғансыңдар. Фактураларды қалай ойнатып жатыр, не көрдіңіздер ме? Басқа біз әрине аяқ киімдер дайындаймыз. Қазір оларды біз фактурировать етіп жатырмыз. Аяқ киімдерді бояйсыңдар, бояймыз. бір түске енгізесіңдер. Мүмкін басқа маталарды қолданып, оларды істейміз.